Қырғыстанда коронавирустағы 585 адамдан табылып 6 бейтап қаза болды. Бұл туралы Саламаттық сақтау және әлеуметтік өңіптүрү министрлігінен белгіленді. Маалыматқа лайық Бишкек қарында 353, Ош шаарында 54, Чу өлсінде 9, Ош облысында 19, Талас облысында 9, Нарын облысында 4, Ысык-Көл облысында 22, Жалал-Абад облысында 80, Баткен облысында 35 адамдан илдет табылды. Бүгінгі күндө стационарларда коронавирустан 2403 бейтап амбулаториялық түрде 4803 адам дарылануда, алардың ічінен 101 бейтап өте оғыр ауалы жатады. Бір сұтқа ічінде өлкө бойынша 29 медициналық қызматкер коронавирус жұптыру алды.